Мәшһүр Жүсүп, негізгі аты Адам Жүсүп, Мұса Мырза 9 жасында тыңдап қисаны жатқа жаңылмай айтып бергені үшін мынау болайын деп тұрған бала екен, келешегі алды екен. Тіл мен көзден сақ болсын, тақиясына үкі тағып беріңдер деп. 5 жасынан медреседе оқып осы Баянауыл қаласында Бұқараға барып оқып келген, ол кісі өзі айтады екен. Мен 40 жылға шейін шірімейім, сүйегімді, етімді бұтылмайды. 6 айда бір үстіме ақтан жабылғы жауып отырыңдар. Классик жазушымыздың бірі Сәбит Мұқанов та бір келгенде түсіп көрген. Мәшекеңнің қазір басына барып деректі фильм сүретінде шығарсыздар, өйткені сіздер осы менен айналысып жүрсіздер. Келешекте үлкен бір жақсы туынды сіздер шығарады деп біз халық үміттенеміз. Ол кісі мынау Аймауытпен байланыста болған. Сұлтан Махмұт Торайғыровпен байланыста болған. Сұлтан Махмұтты бір түрмеге түскенде сол кісі іздеп барып Қызылжарға. Сонан кіре алмай қайтқанын өлеңменен жазып кетіп, оған өлеңмен Сұлтан Махмұттың жауап қайтарғаны барлығы түгел бар дерек нәрсе. Өзінің көз тірісінде 4 кітабы шыққан. Сарыарқа кімнің жері дегенде еңбегі бар. Еңбектері ұланғайыр, 20 томдық еңбектің бәрін аз уақытта айтып шығу қиын. Келешекте Мәшекеңді әрдағы зерттей беріңіздер. Мәшекең кезінде Абай менен дағы жолыққан, сол кезде екеуі бірін бірі ұнатып, Абайдың Мәшһүрді әйбәт жазған Абайдың өлеңі де бар.